Құрметті студенттер, баға және баға белгілеу курсының 7-ші дәрісіне қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз баға белгілеудің эконометрикалық, яғни параметрлік әдістері, оған жататындар үлестік көрсеткіштер әдісі, балдық және агрегаттық әдістер. Бұл дәрісті бастамай тұрып сіздерге ескертетінім, бұл әдістерді біз тәжірибелік сабақта әрбір әдіске жеке-жеке тоқталып, әрбір әдісте қалай есептелінетінін біз мысал арқылы келтіріп, есептер шығарып, ары қарай оны біз пысықтаймыз. Баға құрудың параметрлік әдісі дегеніміз, ол шығарылып жатқан өнімнің көлемін ұлғайту кезінде және осы тектес жаңа өнімдер шығару барысында қолданылуы мүмкін. Өнімнің тұтынушылық қасиеттеріне сай, мөлшерлік шығындарды ескере отырып, баға белгілеу тәсілі параметрлік әдіс деп атауға болады. Баға құрудың параметрлік әдістеріне бал арқылы баға белгілеу әдісі, үлестік көрсеткіштер әдісі, регрессиондық талдау әдісі, агрегаттық әдістер. Яғни осы 4 әдіс арқылы біз баға құра аламыз. Бал арқылы баға белгілеу әдісі дегеніміз, бұл әдіс бойынша өнімнің әрбір параметріне, яғни әрбір қасиетіне эксперттік баға бере отырып, соның негізінде өнімнің жалпы техник-экономикалық деңгейі бағаланады. Көп жағдайда өнім бағасының сандық өлшемге келмейтін сипаттарына байланысты қолданылады. Яғни ол өнімнің сапалық көрсеткіштерін бал арқылы белгілеу. Мысалы, 1-ден 10 бал шкаласында белгілеу арқылы баға белгілеу әдісін қолданамыз. Балдық әдіс негізінде бағаны анықтау кезеңдері. Өнімнің негізгі техник-экономикалық параметрін таңдау, таңдалған параметрлерге бал белгілеу, яғни мысалы, жабдықтың шығарылған жылы, яғни соған біз бал қоямыз. Бір балдың орташа бағасын анықтау, бағаның өзін есептеу. Балдық әдісте өнім параметрінің қолайлылығы, өнімділігі, икемділігі, жылдамдығы, сенімділігі, маңыздылығын және ерекшелігін сараптамалық бағалау негізінде әр параметрге сандық бал қоямыз. Осы балдар қосындысы өнімнің техник-экономикалық деңгейін интегралдық бағалауын береді. Осы балдық әдіске мысал келтірейік. Пайдалану қолайлылығы 40, ұзақтығы 30, сенімділігі 20, өнімділігі 10, барлығы 90 бал. Бір балдың орташа бағасын анықтаймыз. Көз алдарыңыздағы формула арқылы. Яғни бір балдың бағасы, өнімнің бастапқы бағасы, бастапқы өнімнің енші параметрі бойынша балдық бағасын параметр үлес салмағына көбейту арқылы анықтаймыз. Үлестік көрсеткіштер әдісі. Бұл өнімнің аз тобына баға құру және талдау жасау үшін қолданылады. Мұнда өнім бағасының жалпы деңгейін толығырақ анықтайтын негізгі параметр шамасы арқылы баға құрылады. Үлестік баға келесі формуламен анықталады. Үлестік баға тең болады базистік алғашқы өнім бағасы, базистік өнімнің параметрлік шамасы есептелінеді. Жаңа өнім бағасы келесідей анықталады. Бұнда үлестік бағаны сәйкес өлшемі бойынша жаңа өнімнің негізгі параметр, яғни жаңа мәнге көбейту арқылы біз жаңа өнім бағасын аламыз. Келесі әдіс бұл регрессиондық талдау әдісі. Регрессиондық атайтып тұрғандай, бұл әдісте біз өнімнің техника-экономикалық параметрінің өзгерісіне баға өзгерісінің тәуелділігін анықтау және ұқсас өнімнің сапалық айырмашылығына қарай бағалық қатынасты теңестіру мақсатында қолданамыз. Мұнда туындылар арқылы есептелінеді өнімнің параметрлік мәндері. Бұнда біз көбінде программамен қамтамасыз ету арқылы Excel-дік программалық бағдарламасын қолданамыз. Регрессиялық теңдеулер. Бірінші регрессияның сызықтық теңдеуі анықталынады. Регрессияның дәрежелі теңдеуі анықталады туынды арқылы. Регрессияның параболалық
теңдеуі анықталады. Міне көз алдарыңызда Excel'дағы есептеу әдісін қалай болады, соны мен сіздерге көрсетемін. Бұны тәжірибелік сабақта мен тағы да қайталап өтіп, сіздердің әрқайсыларыңызға жеке нұсқа бойынша бағаның өзгерістерін беріп, әртүрлі өнімдерді салыстыру арқылы, яғни біз регрессивті әдісті тағы да талқылаймыз. Сызықтық түрдегі регрессия теңдеуін құру нәтижелері не мысал келтіреміз теңдеу үлгісі арқылы. Агрегаттық әдіс келесі. Өнім бағасы параметрлік қатарларға кіретін жекеленген бөлшектерді бағалап қосу арқылы анықталады. Мысалы, станоктар белгілі бір үлгідегі жабдықтарға, автокөліктерге, тракторлар және тағы басқаға қолданылады. Яғни бұны агрегаттық әдіс арқылы біз не істейміз? Бір-біріне қатар қолданысқа келетіндерді бір-бірімен қосу арқылы агрегаттық әдісті қолданамыз. Осы әдістер жалпы бағаны есептеудің математикалық әдістеріне жатады. Бұл әдістерді біз тәжірибелік сабақта жеке-жеке тоқталып, оларға есеп тапсырмалар шығарып, солар арқылы сіздердің білімдеріңізді бағалаймын. Назарларыңызға рахмет.